Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер! Сіздермен Дони Плеер. Иә, мен деген көптен видео түсірмей кеттім, сондықтан да мен сіздерге бір лайфхак көрсетейін деп тұрмын. Там ол деген клон, яғни біз деген бір затты екінші затқа алмастыра аламыз деп түсініп отырмын, яғни сіздерге түсіндіріп отырмын. Ал енді мен неге көп, деген, көп сөйлегенше, бастай берейін. Бізге алдымен командный блокты шығарып алуымыз керек, там содан кейін жасауымыз керек. Командный блокты қоямыз, сосын өзің тұрған жердің координатын, яғни үйдің, мысалға, үйді істейін деп жатырсыз ғой, соның координатын бірінші жазып алыңыз. Осылай жасайсыздар. Осыны жасап болғаннан кейін координат шығады, сосын клон деп жазуларыңыз керек. Сосын бағанағы белгілеген координатты жазамыз точно бес. Енді ар жаққа қарай баруымыз керек. Енді осы жердің координаты бізге ТП, сосын барып мынаны басамыз, тоң тоң тоң, бачич координат и жасалынды. Ой, тағы да ұмытып кеттім. 119, 84, 94. 119, 119, 84, 94. Міне, жазып болдым. Енді біздер деген тағы қай жерге салу керектігін істейміз. Сіздер үйден басқа басқа да заттарды алуға болады. Там сіз қай жерге қойғыңыз келеді, сіз сол жерге қоя аласыз, тек ол жердің координатын белгілеуіңіз керек. Міне, мен сияқты етіп белгілейсіз. Міне, там өзім дұрыстап белгілеп жатырмын. Айтпақшы, жақында бомждың видео шығады, соны көріп кетіңіздер. И сосын ТП координат 119, 70, 67, 75. 119, 119, 67, 75. Міне, в общем, осыны жазып болдым. Там дұрыс па екен, қазір қарап алайыншы. Келін, 9, 67, 75. Жасап көрейік, достар. Давай, давай, давай! Бір, екі, үш! Шықты, достар, шықты! Достар, шықты бұл, прикиньте! Ема, көрдің ба сен? Қасында көр. Ема, достар, прикиньте, достар, дәл сол, дәл сол, дәл сол там. Е, жақсы болды, достар. Енді тағы да осы жерге тағы біреуін жасап тастауым керекпін. Енді сіздермен бірге болған Дони Плеер. Ал барлықтарыңа пока пока чао.